Ашық микрофон, менің үлгі тұтатын ұстазым. Кеттік. Мен үшін барлық ұстаздар үлгі. Ұстазым алгебра және геометрия пәнінен беретін Боранбай Ұлжалғас апай. Менің үлгі тұтатын ұстазым ол қазақ тілі пәнінен беретін Еламан ағай. Мен Алма апайды үлгі тұтам. Менің апайым ол Әйгерім апай. Менің үлгі тұтатын мұғалімім Арай апай. Менің үлгі тұтатын ұстазым бастауышта алғаш әріп үйреткен Айжан апай. Менің үлгі тұтатын ұстазым Шыңғыс ағай. Тарих пәнінен сабақ беретін Аяулы Елубайқызы және қазіргі сынып жетекшім Жансая Хасенқызы. Менің үлгі тұтатын ұстазым Сымбат Жұмағазықызы. Менің үлгі тұтатын ұстазым ол Әсем Бенесова апай. Мені бастауышқа алғаш рет қабылдап, алғаш рет әріп жазуды үйреткен Ақерке Шукеева апай. Менің үлгі тұтатын ұстазым Әсем Талапханова апай. Хадиша апайды жақсы көремін. Менің үлгі тұтатын ұстазым математика мұғалімі Күнкеш апай. Мен Айдан апайымды қатты жақсы көремін. Менің үлгі тұтатын ұстазым химия пәнінен беретін Жансая апай. Менің үлгі тұтатын ұстазым Мақпал апай. Жаратылыстанудан беретін Мақпал апайды мен үлгі тұтамын. Құрметті ұстаздар, сіздерді шын жүрекпен мейрамдарыңызбен құттықтаймын.